Біз Орталық Азияға шығар қақпа шырайлы Шымкент қаласына келдік. Мұнда қайнаған тіршілік еліміздегі үшінші мегаполис үшін бұл қалыпты жағдай. Ал өңірдегі өмірдің өзегі оларыне жол екені белгілі. Бүгін біз соны бағамдаймыз. Армысыз бұл жол кезет бағдарламасы. Прокуратурасы қаладағы жолдарға ауқымды тексеріс жүргізген болатын. Тексеріс нәтижесімен жосықсыз мердігерлермен келісім шарт міндеттерін тікелей тиісінше орындамаған қала әкімдігінің профильді басқармасы талдау мерзімінде 1847 нұсқамадағы бұзушылықтардың басым көпшілігін осы күнге дейін жоймаған. Мысалы, Самал 3, Қазақорда, Алмалыбақ, Ұлы дала көшелерінде орын алып жатыр. Бұл техникалық қадағалаушы мекемелермен жол сапасы ұлттық орталығының міндеттерін толық тиісінше орындалмауынан орын алуда. Былтырғы жылдың қорытындысымен жаңа 4 мердігер мекемені жұмыссыз өнім беруші тізіміне енгіздік. Оны орташа жөндеу жұмыстарын кезінде қара тізімге енді. Орташа жөндеу жұмыстарын келісімшартқа отырғаннан кейін келісімшарт талаптарын тиісті дәрежеде орындамау себебін, яғни мерзімінен кешіктіргені үшін мемлекет 5 миллионға жуық залал келтірген. Сол залал осы факті бойынша қала прокуратурасы қылмыстық іс қозғап, мемлекетке залалды қайтарумен бұл қылмыстық іс ақталмайтын негіздермен қысқартылды, тоқтатылды. Яғни қала аумағында мысал ретінде Тіленші мен Момынов көшелеріндегі темір жол желісі екі бағытта тәулігіне 200-ден астам пойызды өтіп, көлік құралдары жүретін жол тәулігіне 8 сағатқа жабылады. Осының салдарынан қазіргі үлкен кептелістер әлеуметтік желіде азаматтардың теріс реакциясын тудыруда. Қызылсай шағын ауданына бұрын кірме жол, мынау темір жолдың атына бұрынғы тюбинг труба дейміз ғой, жаңағы малдардың өткеніне арналған кішкентай ғана көпір болатын. Оның астынан жаңағы жүк көліктері, болмаса скорый көліктер өте алмағандықтан Қызылсай шағын ауданының тұрғындары айналып жүруге тура келеді. Оған ұзақ уақыт кетеді. Сондықтан қалаға тез арада қатынау мақсатында қазір осы Қызылсай шағын ауданына кірме жол ретінде осы жолды жобаға енгіздік. Былтыр жаңағы құрылыс жұмыстары басталып кетті. Қазіргі таңда мынау өздеріңіз көріп отырғандай темір жолдың астынан көпірді салдық. Осы көпірдің асы арқылы жол өтіп, бізде жаңа негізгі Тіленшинан көшесіне қосылады. Сол Тіленшинан көшесі арқылы қалаға қатынау арқашықтығы азайып, яғни көлік қарқындылығы жоғарылайтын болады. Жоба құны 500 миллионды құрайды. Нысанда 12 техника жұмыс істеп жатыр. 27 жол жұмысшылары. Нысан 2023-тің маусым айында басталған. Биыл Құдай қаласа жылдың соңында пайдалануға береміз. Қазіргі таңда жұмыстың 80% орындалып қойды. 870 метр Қызылсай елді мекеніне кірме жолын салып жатырық. Темір жол өткелін салдық мынау. Жолдың жалпы ені 7 метр. Екі жақтама жаяу жүргіншілер жолағы қарастырған. Ені 1,5 метрден екі жақтама суғары лотоктар қойылады, бір жақтама жарық шамдар қойылады. Шымкент қаласы қазір Қазақстанның ішінде аумағы бойынша бірінші орында қазіргі таңда. Оның ішінде мегаполистердің ішінде, мынау үш мегаполистің ішінде көше жол желісінің ұзындығы 3247 километрді құрайды. Яғни үш мегаполистің ішінде көшелердің ұзындығы бойынша көш бастап тұр. Мынау бізде кейіннен мынау Түркістан облысы аумағынан қосылған елді мекендер бар. Ол мынау Абай, Қаратау, Еңбекші аудандарының құрап отыр. Ол жерде бізде әлі де 1000 шақырым жолда асфальт бетон қабаты жоқ. Самал 3 шағын аудандамыз. Бұл жерде бізде берілген күрделі жұмыстар. 4 көшеміз бар. Тамшыбұлақ, Есупова және де Изенді мен Жаңақоныс деген көшелер. Бұл көшеде алдын жол болмаған. Өздеріңіз көріп тұрғандай, өздерінің тас жолдары, месін жолдары бар. Енді Құдай қаласа осы 4 жолақты үлкен жол салып жатыр. Қалада қай көшелерге сіз жол салдыңыз? Одан басқа көп. Жолда айналма жол бар, оңтүстік айналма жол. Одан бөлек проспекттер бар қалада көп қой. Негізгі көшелерді салып жатыр. Халықтың көңілі толып жатыр ма сол сіз жасаған жұмыстың нәтижесіне? Не айтып жатыр? Толады. Жақсы.
өз жұмысымызда жақсылап атқарсақ. Жол инфрақұрылым дамыту мақсатында үлкен жобаларымыз бар. Бұл мынау бірінші кезекте А2 айналма жолы, бұрын республикалық маңызы бар жол болған, қазір қаланың аумағында болғандықтан әлде А2 деп аталады, бірақ қазір таңда бізде ол жолда реконструкция жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол жалпы 31 шақырымды құрайды. Қаланың мынау батыс Еуропа, батыс Қытай жолынан бастап Ташкент бағытына дейін созылып жатыр. Оны 8 кезеңге бөліп қазір таңда жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. 8 кезеңнің ішінде бізде бірінші кезең, екінші кезең, үшінші кезең, төртінші кезеңде жұмыстар аяқталды және қолданысқа берілді. Биылғы жылы, жылдың соңына дейін 8-ші кезеңді аяқтап қолданысқа береміз деген жоспарымыз бар. Тағы да бір үлкен қазіргі таңда бітіп жатқан біздің жұмысымыз бар. Южная обезная деп, бірақ ол құрылыс та. Ол ана Ленгерден бастап Ташкентский трассаға дейін 16 километр. Сол жақта Ташкентский трассада мост, путепровод үлкен, ол да енді 10 миллиардтық объект. Ол бітіп жатыр. Ол да енді біздің Шымкенттің бір үлкен мәселесін шешті. Енді жаңағы көліктер, адамдар Ташкенттен келе жатырып, қалаға кірмей, олар жаңағы Ленгер бойынша Сайрамға Төлебиге өтіп кетеді. Жаңа құрылыстан біз Қонаев даңғылының екінші кезеңі 1.7 шақырым жолды қолданысқа береміз. Одан кейін 6-шы кезең ол 1 шақырым. Одан бөлек Өтегенов көшесі дегеніміз бар. Қаланың ішіндегі, ішкі орам көшелеріндегі қосатын жолдарымыз, ол жерде 2 шақырым бар. Жалпы 10 шақты шақырым жаңа құрылыстан жолды аяқтаймыз. Орташа жөндеуден 78 шақырым, 146 көше жөндеуден өтеді. Жалпылама алатын болсақ, ол жаңа үлкен жобалар, құрылыстар бар. 32 миллиард қарастырылды. Соны ол жерде жаңа республиканың бюджет бар, жергілікті бюджет бар. Бәрін қосқан кезде новостройкалар бар, жаңа құрылыстар бар. Сол жерлерге жол белгілерін орнату жоспарланған. Қазір таңда 2000 дана жол белгісін орнатып қойдық. Жыл соңына дейін әлі 4000 дана жол белгісін орнатамыз. Қонаев даңғылын жалғасын салып жатырмыз. Мынау оңтүстік айналма жолына қосқаланың орталығынан бері қарай 7 шақырым шығып, осы оңтүстік айналма жолына қосылады және оңтүстік айналма жолы арқылы мынау Ташкент бағытындағы бетон жолымызға қосылатын бағыт болып есептеледі. Жалпы бұл жолдың негізгі мақсаты мынау біздегі қаладан бұрын шығатын бір ғана жол болатын болса, республика даңғылы, соған балама ретінде салынып жатқан жол, яғни көліктердің алдағы уақытта қаланың шыға берісінде кептелісін болдырмау мақсатында жасалып жатқан жоба. Байқадық, жүк көліктер көп, әрлі бері өтіп жатқан, қаланың ішімен өтіп жатыр. Енді соларды мысалға қалаға кіргізбеу үшін тағы қандай шаралар қолға аласыздар? Иә, қазір негізгі үлкен проблеманың бірі мынау біздің жолдың жамылғысына әсерін тигізіп жатқан, ол аса жаңағы нормативте берілген неден, нормадан көп жүк артатын машиналарымыз бар. Транспорттық инспекция дейміз жаңа. Сол мекемемен бірлесіп біз іс-шара жүргізіп отырамыз. Айына бір рет қала әкімінің тапсырмасына сәйкес қазір 10 орынды белгіледік қаланың аумағына кіріп шығатын. Бізде Сайрам тұрғын алабынан кіретін үш жолымыз бар. Қапал Батыр көшесі, Ибрагим Ата көшесі және Жібек жол көшесіне орнатуға жоспарлап отырмыз. Яғни бұл пилоттық режимде Астана қаласында біреуі орнатылды. Соған сәйкес біз үшеуін ағымдағы жылы орнатсақ, келесі жылдары кезең-кезеңімен қалған орындарға орнатуды жоспарлап отырмыз. Жөндеуден бөлек біз биыл паспортизация және диагностика жұмыстарын бастап кеттік. Жалпы қаланың көше жол желісінің электрондық базасын жасау, сонымен қатар ол жолдар диагностикалау. Простыми словами, қазір мына құрылғымен асфальт жамылғысының беріктігін өлшеп жатырмыз. Ол жолмен қанша жүк көлігі, қанша жеңіл көлік өтеді, жүктерден жолға түсіп жатқан қандай жүктеме бар, соларды нақты білу үшін қажет. Бізге ұсыныс береді, яғни сол ұсынысқа сәйкес алдағы уақытта жолдарымызды сапалы, жақсы жай күйде ұстап отыру үшін осы іс-шараны жүргізіп жатырмыз. Бұл уақытта дейін ол болмаған. Жалпы Қазақстан бойынша бұл жұмыстар қазір электрондық базаға енгізу енді басталып жатыр. Соның бірі қазір Шымкент қаласында бастау алды. Ол көшенің ұзындығы қанша, ол көшенің жол төсемесі қандай құрамнан тұрады, ол көшенің жол қабатының қалыңдығы қандай болатын болса, ол көшеде қанша знак бар, ол көшеде қанша тротуар бар. Яғни электрондық база дегеніміз біздегі бүкіл көшенің жағдайы. Шымшаһарда жолдың жалпы ұзындығы 3247 шақырымды құрайды. Оның 30%-ның сапасы сын көтермейді. Жауаптылар мәселені 2027 жылға дейін толық шешуге ниетті.